Ассалаумағалейкум, достар! Амансыздар ма? Жаттығу барысында көптеген ой түйіндейсің, ой жинақтайсың и көкейде жүрген андай мазалап жүрген ойлар одан ары мазалай түседі ғой. Қазір, әрине, бізді әлемде бокс державаларын деп бір деп біледі. Оған себеп көптеген олимпиада чемпиондары және кәсіпқой бокстағы Гена және Жәнібектер және тағы да көптеген жастар әлі бұйырса бағындыра шығын көптеген ойдамыз, ниеттеміз. Бірақ әуесқой бокстың биылғы жағдайын өздеріңіз көрдіңіздер, иә. Жаңағы өткен олимпиададағы жағдайы енді қуантарлықтай емес, мақтанарлықтай емес болып қалды. Бірақ енді әрбір сәтсіздік ол одан бір егер ойын түйіндесең, бір шешім қабылдасаң дұрыс, ол енді сәтсіздік емес, сәттілікке бастар бірінші жол болып саналады. Енді мен өз тарапымнан өз ойым, мына қазақтың қойшылардан қалған бір сөз бар: «Атты ат сақтайды» деген. Яғни ол қалай дейтін ғой. Сөйтсем, қойшыда бір ақ ат болатын болса, күнде ол бір атты мінеді да, күнде міне берген ат тозады. Ол қойдың басында, малдың қасында жүріп ше. Екі атың болса, 2 күн біреусін, 2 күн біреусін мінесің, екеуі де формада жүреді да. Енді қараңыз, бұл мақалдың боксқа не қатысы бар десеңіз, өздеріңіз білесіздер, кәсіпқой бокс пен әуесқой бокс дейтін бокс бар. Әуесқой бокстың отанымызда енді, құдайға шүкір, бірақ ол жердегі әр боксшының, бәріміздің мақсатымыз болған ол олимпиада, иә. 4 жылда бір ақ рет болады, 4 жылда бір ақ рет, бір салмақта бір ақ алтын, бір салмақта 32 ақ лицензия, яғни 32 ақ адам қатыса алады бір салмақта. Енді ойлап қараңыз, 4 жылда бір болады олимпиаданы күтіп жүріп. Ал ол енді статистика қараңыз, қазір жер бетінде бір 7-8 миллиард адам болатын болса, 7-8 миллиард үшін бір алтын ол өте аз да. Енді былай қарасаң, сонда қалған адамдар, қалған боксшылар не, олимпиаданы күтумен қартаю керек па деген ой келеді. Яғни 4 жыл күтіп, бір циклға 4 жыл дайындалады. Одан ол олимпиада қалып кетсе, екінші олимпиадаға барады. Екінші олимпиададан уже, одан кейін қартаяды да, болды, істерін істеп бітеді. Сөйтеді да, орындалмаған армандар, жаңағындай несостоявшийся артист дейді ғой, или болмаса там сондай бағы ашылмаған художниктер болып қалып жатқан жағдайын көреміз. Спортшыларымыз жаңағындай телохранитель, телохранитель болып кетіп жатыр. Ол болмаса көшеде бандит болып кетіп жатыр. Яғни оның алдын алу үшін не істеу керек? Қазір кәсіпқой бокс елімізде дамып келе жатыр. Дәл сол жайды пайдаланып, яғни бірінші номерде олимпиадаға кете берсін, екінші номерде құр жаңағы олимпиадаға баратын жігіттің спарринг партнері қылмай, оны кәсіпқой боксты дамыту керекпіз, иә. Түсіндіңіздер ма? Сол кезде ол боксшының еңбегі елге зая кетпейді және де олимпиадаға суырып шығамын деген балаларда да ниет болады, үміт болады да. Егер бара алмаған жағдайда кәсіпқой бокстан оны ары қарай әлемдік аренаға, Америкаға, үлкен рингке жетелейтін команда бар екенін білетін болады. Яғни қараңыз, кезінде, мысалы, әуесқой бокста бас бапкердің жұмысын енді істеу оңай болған жоқ, бірақ қазір одан да қиындай түсті деп ойлаймын, егер түсінсек, дұрыс түсінікпен қарайтын болсақ. Яғни бұрында енді біздің Қазақстанда, білесіздер, бір салмақта үш төрт боксшы, ол былай қарағанда тең дәрежеде бокс еді. Жаңағы полуфиналға кірген адамдардың бәрі, қайсы біреудің алып кетсе де, біреудің көкесі звондайды, біреудің ағасы звондайды. Сол звондап біреу кетсе де, ол бас бапкер үшін бір қатты уайым емес еді, өйткені ол барып жоғары дәрежеде еңбек, өнер көрсете алатындай жағдай болған. Ал қазір бірінші номер егер кәсіпқой боксқа кетіп қалуы мүмкін или болмаса әділетсіздік істейтін болса, кәсіпқой боксқа алып кетуі мүмкін екенін білгеннен кейін бас бапкер барынша әділ қарауға тырысатын болады. Мен ойым түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Енді оны бокс түсінетіндер мені бірден жарты сөзден түсінген шығар. Сол, бауырлар, сол кезде елімізде кәсіпқой бокста, әуесқой бокста қатар тізгінді тең дамытатын боламыз. Одан бөлек кішкене коррупция дейтін нәрседен де бір шет жойылар еді. Сол, аман болыңыздар.